Сәлеметсіздер мен құрметті оқушылар, қазақ тілі мен әдебиеті сабағына қош келдіңіздер. Балалар, сабақты бастамас бұрын, бүгінгі сабақтың тақырыбы не туралы болатынын болжап көрейік. Аудио мәтінді тыңдайық. Әр халықтың қадыр тұтатын жері, бас иетін мекені бар. Қазақ халқының да сондай қасиетті жері бар. Бұл қала тек қазақ халқының ғана емес, бүкіл түркі халықтарының рухани орталығы. Бұл жерде түркі халықтарының ұстазы Ахмет Яссауи дүниеге келген. Балалар, қалай ойлайсыздар, бүгінгі сабақтың тақырыбы не туралы болмақ? Дұрыс, болжадыңыздар, балалар, бүгінгі сабақтың тақырыбы Түркістан туралы болмақ. Бөлім бойынша тақырыбы Қазақстан және Ұлы Жібек жолы. Дүкенбай Досжан Жібек жолы шығармасынан үзінді. Сабақтың тақырыбы Түркістан тарихи қала. Балалар, сіздер бүгінгі сабақта Түркістан туралы мағлұмат алып, мәтін бойынша ақпараттың дұрыстығын тексересіздер. Ауысқан сөздерді орнына қойып, сөйлем құрастырып жазасыздар. Бүгінгі тақырып бойынша сұрақтарға ауызша жауап бересіздер. Олай болса, балалар, бүгінгі сабақтың жаңа сөздерін сөздік дәптерге жазып жаттап алайық. Шығыс моншасы, восточная баня, тай қазан, большой котел, в котором варят мясо целого стригуна, кесене, мавзолей, зәулім күмбезді, высокий купол, тәу ету, тағзым ету, табыну, поклонение, моление, помолиться. Үшінші тапсырма оқылым. Балалар, мәтінді бірнеше рет қайталап оқимыз. Түркістан – Қазақстандағы тарихи қала. Түркістанның 5-6 ғасырларда іргетасы қаланған. Ол бұрын Яссы деп аталған. Оңтүстік Қазақстан облысында орналасқан. Мұнда 14 ғасырда Ақсақ темір іргетасын қалаған Қожа Ахмет Яссауи кесенесі бар. Бұл қалада Қожа Ахмет Яссауи өзінің уағызшылық қызметін жүргізген. Түркістан Есім ханнан бастап Қазақ хандығының орталығы болған. Осы кезден бастап қала Түркістан деп атала бастаған. 1903 жылы Түркістанда теміржол вокзалы салынды. Қазір де Түркістанды дүние жүзі біледі. Ол қасиетті жер саналады. Ахмет Яссауи кесенесі. Ахмет Яссауи кесенесі Түркістан қаласында 14 ғасырдың соңында тұрғызылған тарихи кесене. Ол 12 ғасырда өмір сүрген бүкіл шығысқа аты әйгілі ақын Ахмет Яссауидің бейтінің басына орнатылған. Ахмет Яссауи оңтүстік Қазақстанда Сайрам деген жерде туылған. Оның Диуани Хикмет даналық жайындағы кітап атты өлеңдер, діни өлеңдер жинағы бірнеше рет басылған. Ахмет Яссауи өлеңдері жақсылыққа, әділдікке шақырады. Кесене 1978 жылдан бастап музей ретінде жұмыс істей бастады. Балалар, 4-ші тапсырма жазылым тапсырмасы. Мәтінге сүйеніп, ақпараттың дұрыстығын тексер. Түркістан Қазақстандағы тарихи қала. Түркістан Шыңғыс ханнан бастап Қазақ хандығының орталығы болған. 1803 жылы Түркістанда теміржол вокзалы салынды. Ахмет Яссауи Шығыс Қазақстанда Сайрам деген жерде туған. Кесене 1978 жылға дейін мұражай ретінде жұмыс істей бастады. Дескриптор. Мәтінді түсініп оқиымыз, мәтіннен дұрыс-бұрыс ақпаратты тауып жазамыз. Балалар, 5-ші тапсырма жазылым тапсырмасы ауысқан сөздерді дұрыс орнына қойып, сөйлем құрап жаз. Түркістан, Жібек, қаласы, ұлы, бойында жолының орналасқан. Орны ауысқан сөздерді орнына қойып, сөйлем құрастырып жазамыз. 6-ші тапсырма айтылым. Сұрақтарға жауап беріңіз. Түркістанның бұрынғы атауы қалай аталады? Яссауи кесенесі қай қалада? Яссауи кесенесін салғызған атақты адам. Қай ғасырда Түркістанның іргетасы қаланған? Балалар, сұрақтарға ауызша жауап береміз. Сабақ аяқталды, сау болыңыздар. Тапсырманы мұғалімдеріңізге жібереміз.